Батыс Қазақстан облысында өзен көлдегі су деңгейі құбылып тұр. Өңірдегі жағдайды білмекке облыстық төтенше жағдайлар департаментінің ресми өкілі Нұржан Тілеушпен байланысқа шықтық. Нұржан, сәлеметсіз ба? Бізді естіп тұрсыз ба? Сәлеметсіз ба, құрметті әріптестер. Өңірдегі жағдайды айтып өтсеңіз. Өңірде жағдай алдында айтып өткендей, қазір жайық өзенінің су деңгейінен келетін қауіптің беті сейілді. Жағдай тұрақталды қазіргі таңда. Бас жұмыстар осы комиссия жұмыстары болып табылып отыр, ана су тасқынының алдын алу және абырғы жұмыстары қазір бәсеңдеді. Тек бір аудан және бір елді мекен бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Ол өткен жолы айтып өткенде Ақжайық ауданы Тайпақ елді мекенінде қазір су деңгейінің биіктігі өзінің қауіпті межесінен асып отыр, бірақ та соңғы екі тәулікте су деңгейінің түскені байқалады. Қазіргі деңгейі 9 метр 10 сантиметрді құрап отыр, тәулік бойынша 8 сантиметрге дейін түсті. Айта өту керек, бұл Тайпақ елді мекені Атырауға жақын орналасқан елді мекен. Жайық өзені осы елді мекен жанынан ағып өтеді. Қазіргі басты жұмыстар, басты бақылау осы Тайпақ елді мекені болып табылып отыр. Жалпы Жайық өзенінің су деңгейі қазір Орал қаласында түсіп келеді, 7 метр 46 сантиметрге дейін түсті. Оның қауіпті межесі 8 метр 50 сантиметр екен алдында айтып өткен болатынбыз. Қазіргі осы бас жұмыстар охрана общественного порядка және осы комиссия жұмыстары. Былай қауіп төніп тұрған жоқ облысымызға. Тек эвакуациялық пункттерде адамдардың мән жайы, тұрмысы сол қатаң бақылауда. Былай жағдай тұрақты облыс бойынша. Нұржан мырза, эвакуациялық пункттер жайлы сөзге тиек еттіңіз ғой. Ол жақтағы жағдай қалай? Қанша адам паналап жүр? Одан кейін азық түлік жеткілікті ме? Эвакуациялық пункттерде бізде облыс бойынша 14 эвакуациялық пункт жұмыс жасап отыр. Су тасқынының периодынан бері 14 мыңнан астам адам эвакуацияланған болса, оның тек 2 мыңнан астамы қазір эвакуациялық пункттерде орналасқан. 1011-і 18-ға толмаған балалар. 4 мыңнан астам адам қазір өздерінің үйлеріне қайтқан болатын. Біздің ғана облыстық штаб бар, гуманитарлық көмек қабылдайтын. Сол штабқа 1 миллион 700 мың тонна астам гуманитарлық көмек келіп жеткен болатын 5 сәуірден бері. Қазіргі таңда 3 мезгілдік тағамтамақтандыру және де мына дәрі дәрмектер беру, жалпы жағдай ол жақта да тұрақты. Қазір ол тұрғындар дәрмендеп үйлеріне қайтып жатыр. Жаңа айтып өттіңіз, Тайпақтан басқа жалпы өңірдегі жағдай тұрақты деп. Ал Жайықтың жоғарғы бастауында жағдай қалай? Ол жақтағы мамандармен хабар алмасасыздар ма? Жалпы болжамдар қандай? Иә, Жайық өзені Оралда оның өзі бастау алады. Орынбор облысы Ресей Федерациясында ол жақтағы өзіміздің әріптестермен күнделікті 4 мезгіл қазір 10 есеге дейін түскен болатын. Өзінің қауіпті деңгейінен қазір тек 190-180 куб метр секундына дейін шығып жатыр. Ол дейтін Жайық өзенінің су деңгейі көтеріледі деп айта алмаймыз. Керісінше, қазір жаңа айтылған Тайпақ елді мекенінде де судың деңгейі түсіп келе жатыр. Сол себепті, бірақ та мына облысымызда мына дачылық массивтерге су астында қалып отыр. Ол сулар әлі тұрады, өзінің әлі бір айдай шамамен тұрады. Бірақ оның көтерілу деңгейі қазір бізде шарықтау шегінен өтіп кеттік. Қазір тек осы жұмыстану мына комиссия жұмыстары тек қана жүріп жатыр. Нұржан мырза, осы Батыс Қазақстан облысында шамамен 12 ауылдың су айдау станцияларын су басып қалды дейтін хабар шықты. Енді сол жақтағы ағайынның тіршілік нәрімен қамтамасыз етілуі қалай болып жатыр? Су жеткілікті ме? Мына су басқаннан кейін Ақжайық ауданында осы 12 елді мекенде ауыз су баратын насостарды су басқан болатын. Ол елді мекендерде ол оқиға шамамен бір апта бұрын болды. Ол жердегі ауыз судың қосымша запас питьевой вода дейміз ғой, ол 7 күнге дейін бар болатын. Қазіргі таңда ауыз су ол елді мекендерге апару және де переправа населения мына қауіпсіз жерге көшіру жұмыстары жүргізілген болатын. Ол жақта да қазір жағдай тұрақты. Бүкіл елді мекендерге қазір жол ашық, бүкіл жол көліктеріне. Жалпы тек қана айтып өткендей, мына Тайпақ елді мекенінен басқа бақылау тұрған елді мекендер қазір жоқ, жағдай барлық жерде тұрақты. Елді мекендер мен адам өміріне қауіп төніп тұрған жоқ қазіргі таңда. Түсінікті.
Жақсы ақпаратыңызға рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған Батыс Қазақстан облысының төтенше жағдайлар департаментінің ресми өкілі Нұржан Тілеуіш.